бисмиллях альхамдулиллах салату аля феррари деген машинаны бәріміз білеміз көшеде ол көлікті көрмесек те жалпы темір тұлпарлардың ішіндегі ең мықтылары екендігін білеміз сол феррариге байланысты әке мен баланың арасындағы тәрбеге қатысты бір арапша, Әңгімен оқып едім ол жерде былай деп айтады бір кісі елуден елу жасқа келіп қалған бір кісі ұшақта жас бір жігітпен сапарлас болады ұзақ жолды қысқартайық деп екеуі әңгіме құрады сонда елу жастағы кісі яғни ә, менің екі ұлым бар біреу қазір қазіргі таңда өзінің сүйікті кәсібімен айналысуда екінші ұлым жоғары оқу орнын бітіруде екеуі де өз саласының өте, өте ө, мақты маманы дейді сонда жанында отырған жігіт балаларыңыз тәрбиелеуде қандай тәжірибемен бөлісесіз менмен деп жаңағыдай әкелік тәжірибесін сұрайды сонда айтады ә, балдарым жақсы оқитын мектепте бірақ енді баланың аты бала ойынды жақсы көреді басқаны жақсы көреді сонда бір күн балдарымның үлгерімі төмендеп кетті оқуға деген құлшыныс төмендеді ойынға қызығатын болды қалай берсе жаңағыдай анау досым велосипед алды ана досым тағысын тағы телефон сатып алған екен деп қызығып жаңағыдай оқуға деген құлшынысы түбегейлі кетіп қалды дейді сөйтіп күндердің күні енді бұларға не істесем екен әрине баланы ә, жаңағыдай қинап ұрсып керек жерде жаңағыдай таяқпен тәрбиелеп оқытуға болады бірақ одан нәтиже алысқа бара ма қаншалықты оның нәтижесі болады ал енді әр 90 сайын әр баланың үлгерім төмендеген сайын баланы сондай қатты қысыммен тәрбиелеудің қаншалықты тиімділігі бар сондықтан бұл әке ойланып бір күн дастархан басында отырған кезде екі балам жаңағыдай жарыса көліктерді қарап отырды дейді мен феррари жақсы көремін мен мынаны жақсы көремін деп екі балам ойнап отырды дейді сосын демек бұлардың қызығушылығымен пайдаланайын деп феррари жақсы көресіңдер ма деп сұрайды иә жақсы көреміз онда киініңдер автосалонға барамыз дейді бал екі баламды аң шынымен ме рас па жүріңдер автосалонға барамыз ferrariді көреміз деп көлікке отырғызып алып автосалонға кіріп келдік автосалонға кіріп келген кезде жаңағыдай ә, сол жердегі көлікті таныстыратын мамандар ә, менің мынау ұлдарым ferrariге қызығып жатыр деп айттым сонда жас маманда болды түсіндім деп келіңдер қайсысын мінесіңдер қайсысын көресіңдер рөлге отырып көріңдер деп жаңағыдай рөлге отырғызып көреді балдар аң таң көліктің ар жағынан да бер жағынан да көріп ұстап көріп мініп көріп ә, тізгіндеп көріп мәз мейрам болады барлығының жаңағыдай ерекшеліктерімен танысады сосын барып балалар жаңағыдай ішіндегі мауқысы басылып ал енді кетеміз деп жатқан кезде әкесі сендер енді басты нәрсені сұраған жоқсыңдар дейді балдар аң таң есұрамадық феrraридің бағасын сұраған жоқсыңдар сендер фerrarиді жақсы көресіңдер фerroриді мінгілерің келеді бірақ бағасын білмейсіңдер ғой қалай сатып аласыңдар сосын балдар сасық болады ағатай бағасы қанша дейді сонда бағасы бәленбай мың доллар дейді сонда балдар а деп қалады сосын әкесі үйге алып келеді үйге келгеннен соң тоқтаңдар енді келіңдер отырыңдар дейді да жаңағы Ферари дің бағасын уақытқа бөледі дің бағасы айына мынанша мың долларды төлеу үшін айына мынанша айлық табу керек айына кем дегенде мынанша мың мынанша жүз мың теңге табыс табуым керекпін табыс табуларың керек сол кезде ғана сендер бұл көлікті міне аласыңдар ал енді осынша табыс көру үшін сен қандай мамандық болуың керексің қандай мамандықты меңгеруің керексің қаржыгер инженер тағысын тағы сондай мықты мамандықтар ғана осы айлыққа осы айлықты алады айына ал енді осы мамандықтардың қайсы сендерге ұнайды мынаусы ұнайды енді осы біздің мемлекетте бұл мамандықтар дайындайтын университеттердің санын санап шығайық ал енді сол университеттердің ішіне қайсысына түсе аласыңдар мынаусына мынауыстына үш төртеуіне түсе аламыз деп саусақтарын бүгіп шығады енді осы университеттерге түсе алатын болсаңдар бұл университетке түсудің тәртібін көрсетейін мен сендерге деп ашып көрсетеді бұл университетке түсу үшін әрбір талапкер мектепті мынанша балмен бітіру керек дейді ал енді мектепті дұрыс бітіру үшін демек сендер айына әр айда әр тоқсанда мынандай көрсеткіш көрсетсеңдер сонда жылды мынау балмен бітіре аласыңдар ал мектепті демек мынау мынанша балмен бітіруге болады деп балдарына феррариді сатып алудың жолын үйретеді сөйтеді да балдардың ішіндегі қызығушылық дән егеді балдар қызға бастайды сөйтеді дағы екеуі ә, жаңадай межеге меже қояды үлкен бір арман қояды мақсат қояды сол мақсатқа жететін баспалдақтарды жасап шығады сол баспалдақтардың әрқайсысының кезеңдерін анықтап шығады сөйтеді да ағалы інілі екеуі бір бірімен жарыса сабақ оқи бастайды үлгерімдері көтеріледі мақсаттарының айқын екендігін мақсатқа жақындап жатқанын сезген сайын олардың оқуға деген құлшынысы білімге деген құлшынысы түсіне бастайды сөйтеді тағы екеуі мектепті ағасы ең жоғарғы жаңағыдай балмен оқуын бітіріп өзі мақсат еткен университеттің түлегі болып ізінше інісі де мектепті бітіріп жатады ағасы университетті бітірген кезде ең жоғары көрсеткішпен бітіргенде оны сол компаниялардың бірі өздері арнайы шақыртумен жұмысқа алады сөйтеді дағы екеуі мақсатқа жету үшін білім қаншалықты маңызды екенін түсінеді ал енді сол екі балаға білімге деген құлшыныстың әдісін көрсете білген және білім өмірдегі мақсатқа жетудің ең басты маңызды құралы екенін үйреткен бұл әкесі болады а, бір әкенің үйреткен он мектеп бере алмайды деген осы баламен қарым қатынаста әкенің ананың ә, тәрбие тәсілі өте маңызды өйткені баланың санасы ақ таза жүрегі ең қымбат жауһар тастай таза болып келеді енді соның ә, сол ақ параққа жақсы өрнек салу да немесе сол ақ парақты шимайлап да бұл әке мен ананың қолындағы үлесі болып табылады мен сондықтан да бала деген кезде ерекше жауапкершілік маңызды бірінші екіншісі сабырлық сабырлық өте көп болу керек бала тәрбиесінде жұмсақтықтан асқан тәсіл жоқ әрине қаталдықпен біздің әкеміз шешеміз бізді ұрған кезде жанымызды шығаратын еді қазіргі жастар мынандай деген секілді ә, сөздерді уақыт өтіп бара жатыр бұл ә, жұмсақ баламен жұмсақ мәміле бұл бүгінгі таңдағы батыс психологтарының ұсынған үлгісі емес бұл біздің шариғатымыздың көрсеткен жолы біздің қазақи тәрбиеде осы бар шариғатымызда әнаси ибн малик пайғамбарымыздың үйінде бала күнінен өскен сахаба былай деп еске мен бір нәрсені бүлдірсем бір нәрсені істей алмасам неге бүлдірдің неге істемедің неге олай еттің деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам бір ретте айтпаған еді дейді яғни жұмсақтық қаттылықтың беретін нәтижесінен әлденеше еселеп пайдасы бар қаттылық бір мезетке қаталдық бір мезетке пайдасын берсе бірақ оның салдары зияны да бар ал жұмсақтық оның жемісі күту керек сабырлық ету керек бірақ жұмсақтықтың жемісі ол ең пайдалы балаға да әкеге де анаға да пайдалысы осы міне бала тәрбиесінде дұрыс тәсілді табуды және де әр кезде сабырлықпен жұмсақтықпен мәміле жасауды үйренген әке шеше ұтады